Биыл алғаш рет 25 мамыр күні еліміздегі мектептерде соңғы қоңырау болмады. 3 миллион 700 мыңнан аса оқушы салтанатты шараны 1 маусым күні атап өтеді. Жаңа өзгеріске ата-аналар үйренсе алмай жатыр. Сонымен 25 мамырға қайта ораламыз ба? Жазғы демалысқа лагерлердің дайындығы қалай? Тілші материалында. Жылда соңғы қоңырау соғылып, оқушылар мен мұғалімдер мәре-сәре болып жататын бұл күн жай күндердің біріне айналды. Балалар 25 мамырда да сабақ оқып, мектеппен 1 маусымда бірақ қоштасады. Алайда жаңа өзгеріске білім ошақтары мен ата-аналарда үйренсе алмай жүрген секілді. Кей мектептерде бұрынғыдай ұшу байқалмайды. Сабаққа асыққан оқушы да аз. Ата-ананың кейбірі баласын қазірден демалысқа алып кетіпті. Уже бітірді ғой, 25. Демалысқа шықты ғой. Бұрынғыдай сабақ жоқ оларда. Кітаптарын тапсырып жатыр, оларға қызық емес. Бірінші класс тапсырды мысалға. Мысалы, бүгін бір күні 2-3 сабақтың кітабын апарады, солай-солай қабылдап жатыр біртіндеп. Оқу ағарту министрі болса, оқулықтарды мерзімінен бұрын жинап алған мұғалімдер мен мектеп директорлары жазаланатынын ескертті. Қазір ел бойынша тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Мектеп мемлекеттік стандартты орындауға міндетті. Белгілі бір тиісті адамдар дұрыс түсіне алмай жатса, оны әрине анықтаймыз, түсіндіреміз, оқытамыз, ол мәселені белгілі бір дәрежеге келтіреміз ғой деп ойлаймыз. Министр оқу жылының ұзартылуын 5 күндік оқуға көшумен байланыстырды. Мұндай өтініш демалыс күнін балалармен өткізгісі келген ата-аналардан көптеп түскен екен. Әрі бұл әлем елдерінен алынған тәжірибе. Қазақстандық оқушылар жылда 90 күн демалса, өзге елдерде жазғы каникул 77 күнге есептелген. Министр 25 мамырды қайтаруды сұрап жүргендерге де жауап берді. Қалпына келтіру мәселесі басқа да өзгерістерге алып келеді. Яғни 6 күндік оқу жоспарын алып келеді, немесе пәндегі оқу сағаттарын қысқаруын алып келуі мүмкін. Бұл жай ғана қайтара салатын дүние емес қой. Балалардың жазғы демалысын ұйымдастыру жағы да көңіл көншітпей тұр. Премьер-министр Әлихан Смайылов әсіресе өңір әкімдері ауыл балаларын назардан тыс қалдырып жатыр дейді. Көп жағдайда формалды түрде жүргізіледі. Әсерлі, мағыналы іс-шаралар аз. Көбіне сапасы сын көтермейді. Ауыл балаларына да қажетті деңгейде көңіл бөлінбейді. Ал соңғы қоңырауды қалай атап өтетін әр өңір өзі шешеді. Алайда салтанатты жиын мейрамханада емес, тек мектеп қабырғасында өтуі тиіс. Дүркіретіп тойлауға, қаражат жинауға рұқсат жоқ. Мектеп әкімшілігі мен мұғалімдерге сыйлық беруге де тыйым салынған. Аямы Тәлі, Еркінжан Керімжан, Азамат Әмірешев, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.